Сәлем, құрметті 5-ші сынып оқушысы. Менің каналым ұнайтын болса, лайк басып, қоңыраушаны басып, тіркеліп кетеміз. Және де достарыңмен бөлісіп, комментарий жазып кетіңдер міндетті түрде, неше балл алып жүргендерің жайлы. Және де сабақ ұнаса, ұнамаса да комментарий қалдырыңдар. Мен барлығын біліп, ұнамаған жерлерімді түзетіп отырайын. 97-ші беттегі сабақ be going to жайлы болмақ. Бұл келер шаққа қойылатын жоспар жайлы айтылады. Біз әрқайсымыз жоспар құрып отырамыз ғой, ертең не істейтіндігімді жайлы, бүгін кешке не істеймін, түсте не істеймін деген секілді. Сол жайлы айтатын кезде осы be going to-ді қолданамыз. Be-дің орнына am, is, are, to be етістігін қойып отырамыз. Осы жақта қойып отырамыз. I am going деп. He is going to, she is going to, we are going to деп. Going to міндетті түрде, бірақ та be бізде ауысып отырады. Мысалы, міне бірінші тапсырмаға қарайтын болсақ, I am going тұр, my dad is going, we are going to, we are not. Бұл болымсыз сөйлем. Болымсыз сөйлемде not адан кейін, жаңағы be етістігінен кейін тұрады. Жоспар құрған кезде осыны айтатын боламыз. I am going to swim every day. Мен күнде жүзетін боламын. My dad is going to build a web page. Менің әкем интернеттен парақша ашпақшы. We are going to explore Thailand. Біз Таиландты зерттемекшіміз. We are not going to take our mobile phones. Біз өзіміздің телефондарымызды алып бармаймыз. Жоспар бұның барлығы. Келесі екінші тапсырмада птичка мен x берілген. Птичка болса болымды сөйлем деген сөз, x болса болымсыз сөйлем деген сөз. Бұларды қойып шықты. Міне, барлығы түсінікті деп ойлаймын. Үшінші тапсырмада сұраулы сөйлемдер құрастыр дейді. Оның барлығы сұраулы сөйлемдер. Are you going to watch TV tonight? Сен түнде теледидар көрмекшісің бе? What are you going to watch? Сен не көресің? When are they going to do their homework? Олар үй жұмысын қашан жасайды? Where are we going to go on holiday this year? Осы жылы біз демалысқа қайда барамыз? Осындай сұрақтар осылай жасалатын болады. Сұрақтардың жасалу тәртібін қарап түсініп аламыз. Бірінші алдыға шығады міндетті түрде, одан кейін subject тұрады, одан кейін going to, одан кейін verb тұрады етістігіміз. Барлығы осындай формада. Ал WH сұрақтары болған кезде, мысалы what, when, where, олар міндетті түрде бірінші тұрады, одан кейін жаңағы be етістігі, одан кейін subject, есімдік тұрады, одан кейін барып going to етістік тұрады. Барлығы бір формада қарап назар аударсақ, бірдей болып тұрады барлығы. Тек қана сөздер ғана ауысқан. Сөздердің түрлері ғана ауысқан, мағыналары бір-бірінің. Келесі. Төртінші тапсырма бізде сәйкестендіру. Үшінші тапсырмадағы сұрақтар мен жауаптарды сәйкестендір деп тұр. Осыны сәйкестендіріп қойдым. Алтыншы тапсырма бізде 5-те жасамадым, өйткені ол өте оңай. Yes, I am, no, I am not деп жауап бересіңдер. Ол 5-ші тапсырма жасамаған себебім, 3-ші тапсырма жаңағы сұраулы сөйлемдер болды ғой, соған жауап беріңдер дейді. Онда yes немесе no. Yes, I am, no, I am not деп жауап бере бересіңдер. Ол қиын емес. 6-шы тапсырма 6 сөйлем құрастыр дейді. Өзінің досын жайлы дейді. Мысалы, мына жерде Мария деп жазылып тұр, ал мен мына жерге he деп жаза бердім. Немесе сендер she деп жазыңдар, ол деп. Немесе he-дің орнына атын, достарының атын қойсаңдар болады. He is going to do his homework at the weekend. Ол үй жұмысын демалыс күні жасамақшы. He is going to ride a bike on Friday. Ол велосипедті жұма күні теппекші. Жоспар бұның барлығы. He is going to watch film on Sunday. Жексенбі күні фильм көрмекші. He is going to clean around the house tomorrow.
Ол үйдің айналасын ертең тазаламақшы. He's going to fix his skateboard in the evening. Ол скейтбордын кешке жақын жасамақшы. He's going to go to the park after 3 days. 3 күннен кейін ол паркке бармақшы. Барлығы жоспар. 7-ші тапсырмада жаңағындай сұрақтар, бірақ та соған жауап бер деп тұр. Жауап бердім. Осы аптада футбол ойнамақшысың ба? Yes, I am going to play football on Sunday. Жексенбі күні футбол ойнамақшымын. Are you going to be? Кешке жақын теледидар көресің бе? Көремін. Боевик фильм көремін. What are you going? Сен не көрмекшісің? Мен мына жерде мультфильм көремін деп тұр. Сен өз үй жұмысында қашан жасайсың? Олар қашан жасайды? Олар аптаның соңында жасайды. Осы жылы демалысқа қайда барамыз біз? Біз Астанаға барамыз. Осымен тапсырмалар аяқталды. Қош сау болыңдар.